иә бүгін алдың ертең сатып жердің қайдан оралдық қла мыра балета ол қан айналымы дейтін де ешқашан минус айтпаймын мен оры тілді жоқ жоқ қоры мырза онда емес не қалды сонда ананың бәрін айтып шыққан кезде мен ойлаймын қосайын енді поддержка берейін бүгін қатты активно болды ғой әдетегідей ма да марған аға сияқты төрт критерийіңіз бар екен ә о қазір мен айтып жатырмын әтебірі айтасы сенің ақшаң телефонның көтергенде пана болады қазіргі таңда сіз жинаған ақшаңызды қайда саласыз мощны армысыздар құрметті ТТБ бағдарламасының көрмендері. мінекей біз қайтып оралдық қайдан оралдық құлан алтайдан алтай тауларынан оралдық түрлеріңізді қарасаңыздар көрініптұр ма көрініп жоқ жоқпа сз қарап кеттіңі біз қызарып кеттік менің шашым өсіп кетті дегендей уақыт болмай жатр қиналып кетісіз қоаышр бір багиді аудару қайта қайта барған сайын багиді аудару оңай болған жоқ иә қуаныш мырза тағы өзінің стилінде қуаныш жұмбай бар жерде шоу бар дейді ғой сол сияқты қалайсыздар ескендар мырза біз сіз қалай болдыңыз жақсы болдыңыз ба онша емес өзіңіз бір тт түсіріп жібермеедіңіз бі біз біз айтпақшы ескендар мырзаға ұсындық оны иә өзі бір қалаған қонақтарын шақырып түсіруді бұл кісі бас тартты сіздердің орындарыңызды ешкім алмастыра алмайды ғой ә, ана біреу жазыпты ғой төртеуі отырып бір бірін мақтай береді осылай деп бұл Есі, кэна, не сонда ен не дейсің оны ғалымретіндемқтаайз ғой қа, қандай объяснение бар он жоқ мақтау неғып напрягать етеді деі да сондашы ғалыесжоқ анау ұрысуды жарайды иә түсіндік сондай шоулар болады ғой сонда мақтау деген ұнап тұрған жоқ қой бізде адамдар төртеуі бірі қа, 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 қа? бірін мақтамайды енді точно үшеуі жабылып біреуді мақтамаса анау тренингтер бар ғой барады жақын адамдарың кім мысалы әйелің ба жаңағы немесе күйеуің ба барып мақтау керексің соны сондай тапсырма беріледі ең қиын сол дейді да жақын адамдарды мақтау. а біз наоборот мақтап жатырмыз сондықтан егер мақтай алмасаңыз мақтауды үйреніңіз жақсы мырзалар тақырып мынау бүгін бүгінгі тақырып өте актуалды тақырыптардың бірі біраз адамдарда ақша бар азды көп азды көп та ақша бар сол ақшаны қайда жұмсасақ болады қандай инвестиция салу керек қандай бизнес бизнеске салу керек па сол ақшаны қалай көбейтеміз деген бүгін сол тақырыпты қозғасақ енді осы осы тақырыпқа келген кезінде мынау ақшаны оны инвестиция дейміз дұрыс па яғни бір ақшаны көбейту инвестиция дейді инвестиция ретінде ол сен сол жинаған ақшаңды бір бизнеске салуға болады немесе бір тауарға салуға болады немесе өзіңнің біліміңе салуға болады немесе жаңағыдай біреуге қарызға ақша беріп немесе депозитке салып қоюға болады қазіргі таңда сіз жинаған ақшаңызды қайда саласызмырза бұған байланысты сіз осы жақында курс оқыдыңыз да осыған байланысты инвестицияға байланысты иә курс оқығанда алдым бірақ оқыған жоқпын білесіз ғой не үшін алғанымды иә жоқ ы жалпы негізі финансқа қатты қызығатын осы сіз ғой дегенім ғой енді бізді жоқ ол жердегі курс ол акциялар бойынша еді әлемдік компаниялар акцияларын қалай қалай қарайсыз бикоин деген сол акциялар қазір мода болып кетті ғой елдің бәрі биткоинмен үйде отырып алып майнить етеді үйде тұрып майнить етеді иә қандай видео ескендр мырза саа қиын болды ма бұл үйде отырып қойып қояды ғой андай фермалар ашып қояды ғой үйден ферма ашады иә бір екі не қылып қояды системный блоктар қойып алып қанша менің бір танысым бар ыыы айтпай ақ қояйын ол заңды ма о майнинг заңсыз иә айтпай ақ қояйын ол кісі бар жеті мыау биткоин шығарады майнить етеді айына дәу фермасы бар қырғызстанда деп айта салайыншы <laughs> бір, бір фираға нормальный фирмаға қанша өзі екі миллион теңгеден аталады дейді ма бірдеңе дейді ғой жо жқ бір блокқа ғой анаған блокға, қымбат ә, екі үш иллио ә. доллар саладын үлкен процессрлармен үлкендерге сала берсін бірақ ол кәдімгідей не істейді енді қазір мына оқырмандарда кішігірім ақшасы болса қалай көбейте алады осы бойынша сөйлессек сіз өзіңіз қайда саласыз қуанышмыра жаңа сіздің сұрақтан қашып кеттіңіз маған қарай лақтырып жоқ мене бұған өзім көзқарасым бар ол көзқарасым көп адамға ұнайды ұнамайды білмеймін бірақ сонда бөлісіп көрейін сол да қызық қой бізге иә жалпы мен ойлаймын ақшамен схема мынау біз негізі ақша тапқан кезде бизнес бастағанда болсын там да болсын қандай да бір нәрсе болған кезде біз ақшаны негізі бір нәрсе үшін табамыз ол қандай ол комфортный өмірді комфортный өмір деген сөз ол там ету емес әркімнің өз деңгейінде иә оған өзінің ұнайтын үйі өмірлік стандарттар машинасы демалу қыдыруы там ішіп жеуі как бы бұл материалды жағынан әрине комфортты өмір үшін қарым қатынас маңызды комфортты өмір үшін сүйікті ісің маңызды бұл тақырып әлі қозғалытқан жоқ бұл материалды жағынан енді мен инвестицияға байланысты былай ойлаймын ең бірінші осы біздің комфортты өмірімізді қол жеткізуіміз керек қазіргі біздің табысымыз комфортты өмірге біз ойлаған өмірге жетпейтін болса демек бір үлкен минус бар ол қандай біздің ақша табу қабілетіміз төмен деген сөз ақша табу қабілетіміз демек осы уақытқа дейін біздің күшіміздің бәрі сол комфортты өмірге жететіндей табысқа жұмсау керек ә. ол қабілетімізді дамыту керек қабілет, деген сөз қабілет дамыту деген білмеймін бір адам карьерасында өсу мүмкін болмаса бизнес ашу мүмкін болмаса шеберлігін арттыру мүмкін қандай да оның көптеген себептері бар жолдары бар сондықтан бұл комфортты өмірге жету кейін комфортты өмірден кейін мысалы үшін айталық менің комфортты өміріме условно айтайық он мың доллар керек айына мен он мың доллар табуды үйрендім енді мен комфортный өмірім бар жетеді комфортный өмірден кейін бізде қор басталады резерв қор ол қордың мақсаты айталық жылдық он пайыз он бес процент сізге табыс алып келетін болса қор қорды кейін инвестиция салады инвестицияныңда инвестициядан түсетін ақша біздің комфортты өмірімізді қамтамасыз ету жұмыссыз ба жоқ жұмыс жұмысз л бөлек әңгіме то есть мысалы үшін айталық білмеймін жиырма квартира алдың соның арендасымен ә, комфортты өміріңді қамтамасыз ету то есть негізгі логика осы біздің негізгі логикасы менің өзімнің ойымша мына безопасность деген қанша айға болу керек білмеймін алты ай менде алты ай яғни ертең кез келген жағдайда алты ай жұмыс болмай қалса сіз алты айға жететін қор жинап қой деп жатырсыз ғой сол кезде иә иә то есть ол қараңыздар комфортты өмір комфорты өмір жалпы мен екіге блемін комфорты өмір деген сөз комфортты өмір кәдімгі жағдай бар кездегі и екінші планбы ол қысқартамыз мысол үшін қандай ресурстар болады қысқарады ол бұл минимальный және бар максималды мен осы минималдыдан кейін максималдыға өту керек деп ойлаймын мысалы үшін айталық пәтеріңді да ауыстырасың иә бір машинаны да аларсың одан кейін барып қор одан кейін барып инвестиция енді қарап отырсаңыздар бұл жерде қандай нәрсе бар қор дегенге де не жатады мысалы үшін айталық көлік мен еще тағы былай айтамын да актив пассив болып бөлінеді ғой өзі актив деген нәрсе бізге табыс алып келетін нәрселер пассив деген нәрселер бар бізден ақшаны талап ететін нәрселер мысалы үшін көп адамдар қате ойлайды үйді актив деп ойлайды ол мүлік болғанымен бірақ үйдің бір үлкен мн қараңыздар ол инвестиция деп алдайды көп адамдар өздерін мысалы үшін айтады менде инвестиция бірақ инвестицияның бір қасиеті бар ол бізге табыс алып келу керек солай ғой сен із қалай ойлайсыз келісіз бе келіспейсіз ба келісемін егер табыс әкелмесе ол инвестиция емес енді үйді қарап отырсаңыздар қараңыздар табыс әкелмейді әрдайым шығын өйткені оны ремонттау керек болмаса оны тағы кейде ипотекаға қалса оны төлеп отыру керек үй никак инвестиция бола алмайды демек үй не болады онда маған марғұн аға былай айтқан елу бес жасқа дейін сен өзіңнің арманыңдағы үйді соқпа себебі ол ә, өзгереді әрдайым сондықтан не істейсің сен сен онда армандаған үй емес функциональный үй соқ дейд функциональный деген сөз ол өте жылдам тез ақшаға айналады сатып жіберуге ертең сатып жіберуге оңай болатын иә енді қарап отырсаңыздар ә, үй өзінің жеке үйім бұл комфорт тақырыбына кірмейді қор берді. ол қор тақырыбына кіреді ол тотже сенің жүз мың жүз елу мың долларың бірақ үйдің формасында тұр кірпіштерде тұр да ол одан кейін бар инвестиция енді қате немесе қате демей қ қиындық қай жерде пайда болады қиындық комфорт өмірін жасамай жатып қорға кіріскен кезде қате болады мысал үшін айталық бір адам ә, жұмыс істеп жатыр отбасы үйленді отбасы үйленді екеулерінің өмірлеріне мысалы үшін төрт жүз мың бес теңге керек бірақ қазір табыстары демек айталық үш жүз теңге олардың көп жасайтын қателіктері былай бізге онда хотя бы бір нәрсе болсын біз үй алайық деп неге ипотека үй алады сөйтеді олар ипотекадағы мысалы үшін үш жүз теңге табыс бірақ негізі өзінің қалаған шарттарында ол үш жүз төрт жүз теңге керек болатын болса жүз мың теңге жетпейді бұны особо сөйті қарызға бір жере үйтіп үйтіп бүйтіпәйтеуір әкешесі берген ақшасымен квартира алып алады да енді қарап отысаңыз квартираға енді ипотека ақа төлеу ғой айталық екі жүз мың жүз елу төлейді ипотекаға өзі ш жүз жүрген ана шығын да кетті қарап отырсаңыздар вроде бы квартира төлеп жүрген ақшасы еді олардың алдын төлеп жүрг о каким үйленгенде мысал үшін жүрді бір жерге квартираға айтлық жүз лу мың квартира төлеп жүрді да айтады мен жз елу квартира төлеймін лучше сонда үй алайын деп төлегенше обычно онша емес үй болады жүз елу ипотека төлеп болса екіншіден ол басқа жаққа районға кетеді енді ойлаңыз получается жаңа үйге барады еще оның ремонты бар оған мебель алады еще еще бір қызық жер оны санамайды ғой ол үйді санайды сөйтіп мынау автоматом үш жүз мыңнан жүз елу мың кетті жүз елу қ мың теңге қараңыз оның армандап жүрген ойы не еді ол ана не еді жаңағы комфортный өмір еді арасындағы айырмашылық төрт жүз мың мен жүз елу мың арасында екі жүз елу мың теңге жоқ енді ол өзін дамытайын бір курсқа барайын оқиын бір нәрсе дейін десе ол уже кете алмайды өйткені оның кредит кеіп тұр не болады бұл адамдар өздерін тұтқынға береді банкке немесе жаңағы ипотекаға болды өз аяқтарын өздері шынжыр байлайды дейсіз ғой иә сондықтан менің ұсынысым үш жүз мың теңге тауып жүрген адамдар өздері бірінші комфорт нөмірлеріне жете алмай ма онда күйеу әйел келісіп бірігіп бірге может бизнес пас басқа жұмысітер карьерасын жетпей жатқан қабілеттерді алып ол табысын төрт жүз бес жүз мыңға көтерсін өзінің өмірі бес жүз төрт жүз мың теңге қазірқазір несін айтамыз қа мыра шешімін әлі айтпйыз қзр пока сізді әркімнің көзқарасы өзіңіз не істеп жатырыр соны айтайық и құлан мырза сіз не істейсіз қазр қандай ақшаңыз қайда жұмсап жатрсыз қандйинвесиял атсыз банкке салып жатырсыз ба енді қамыққандарың шығарыңыз енді ә, поездкадан келдік қой жаңаы экспедиция марғұлан аға осы сұрақтарды қойған болатынмын сонда маған ең керемет бір нәрсені айтты ол айтады ислам ақша жинағанды ұнатпайды дейді ислам не любит когда копишь деньги деді енді ар жағында бір смысл бар ол смысл негізі былай екен мен алдындағы ойлап жүрген нәрсе, менде бір ғана қор болатын ол грубо говоря просто депозитте тұратын болды ол, ол ешқандайғып бөлінбейтін ал қазір осы поездкадан кейін ә, мен былай бөлейін деп отырмын енді былай болсын ә, бізді енді ә, көретін аудиторияның ә, средний табысы білмеймін қанша екенін ә, бастапқы кезде 10%, процент процент немесе ә, жоғары болса 40 50 процентін бірден будущийда иә жоғары жаққа барлығын бір жақтасы емес ыыы болашаққа инвестиция ретінде оны қою керек бұл суммаға сіз ешқандай уақытта тиісе алмайсыз бұл сумма тұра береді енді қараңыз бұл сумма өсе бермеу керек қатты өсе бермеу керек бұл сумма тұрған кезде бұларды инвестиция жасау керек бұл инвестицияның кететін жақтары бар бұл денсаулық бұл өзіңді дамыту Ә, бұл психологиялық біліміне кетеді немесе өзіңнің қажеттіліктеріңе кетеді ал енді қараңыз біздегі жинайтын ақшаның барлығы көбісі ол как будто бір черный деньге сияқты жиналады ә, оны жарата берген сайын өзіңді кінәлі сезіне бересің аға айтты өзіңнің черный деньге немесе ақша таппай қалған кездегі ә, жиналатын қор ол шайға айға жетсе болды деді мен келісемін өйткені ә, сен принципе ну есің дұрыс адам болса үш айдың ішінде негізі есін жиып алу керек адам ше бұл мынауы ә, ә, черный деньгге жиналған ақша ол үш айдан көп болатын болса мынау артық ақша болады адамды жұмыс істемеуге итермелейді енді тағы да бір нәрсесін айтты мынау қордағы сіз жаңағы 10%, процент жиырма процент елу процент жинай бергенде қор жиналады ғой осы қордағы ақша ол бірден сатып жер алмауға болу керек деп айтты ол өзі ыыы ә, золотая монета жинайды екен коллекционная ыыы ә, нацбанктан сатып алады екен барлығын коллекция коллекциямен жинады ал кейбір адамдардың осы қордағы ақшасы бірден қолдануға мүмкін болғандықтан немесе тез сатып жіберуге мүмкін болатын заттар болғандықтан андай ә, ә, черный дендер немесе бір ақ ә, ә, табысы түсіп кеткен уақытта адам айтады да соны алып қояды да жаратып қоя береді негізі оны сату да оны қолдану да қиын болу керек деп сонда қысқаша былай сіз маңызды емес қанша ақша табасыз қанша ақша табасыз маңызды емес бір 10% процент пен елу процент арасында сіз болашаққа инвестиция жасайсыз бірақ болашаққа инвестиция жасаған кезде сіз айлық ә... расходыңыз например жүз мың теңге болса оның үш жүз теңгесі бір жерде тұрады бұл мүлдем тисілмейтін сумма бұл сіз үш айда дым таппай қалған кездегі жарататын ақшаңыз ал үстіндегі ақша бұл инвестиция жасалу керек кеше ііі ә, черняктың ютубтағы интервьюын көрдім тимур турлукпен и айтады мысалы ең үлкен қазіргі замандағы экономикаға келтіретін зиянның бірі ол халық ақшаны қолында ұстаған дейді Hmm. сенің жинап қойған миллиондарың ненің барлығы ол қоғам жұмыс істемеген сайын инфляция тудыратын сол негізі дейді өйткені мемлекет қайтатан ақша шығарады соның арқасында өйткені қолына ұстап отырған адамдардың ақшасы уже жоқ қой дейді да а экономика айналмағана қосымша ақша шығарады дейді басып иә yeah. тура сол сияқты жаңағы исламдағы жаңағы ақшаның ә, ә, айналымда болуын қатты жақсы көреді дейді ғой мысалы себебі ары қарай саудаға сал дейді анаған сал бизнеске сал дейді не толығымен келісемн иә сізге Жа, мен бұл тақырыпта бірдеңе қоса алуым екі талай бірақ тарихи дерек сіз иә ғылыми жағынан айтсаңыз ғылыми жағы емес тарихи дерек <laughs> есіме түсіп кетті да ыыы ә, кезінде университетте оқыған кезде нені айтатын ә, валюта ол ә, біздің егер а, мемлекетті адамның ағзасы деп алатын болсақ валюта ол қан айналымы дейтін да яғни қаншалықты қан айналым жылдам болса жақсы жүрген сайын ағза жақсы ғой бізде де тура осоылай егер ешқандай жерде тромб болмаса ешқандай жерде йтіп тұрып қалмаса қан ағза жақсы болады деген сияқты сөйтіп жаңағы германияның бір бундусландтарының бірінде жаңағы бір уданында облысында деген сияқты мынандай дүние шығарыпты да ә, ақшаға наклейка жапсырады валютаға наклейка жапсырып береді ол наклейка бір екі айдың ішінде ұшіп қалады наклейкасы өскен жаңағы өздерінің марктары марк емес ақша емес жарата алмайсың сен оны ештеңе төлей алмайсың hmm. адамдар автоматты түрде үйінде сақтамайды ғой ақшаны наклейкасы өшпей тұрп құртып жібеуге тырысады да жаратп жіберуге тырысды жаңағы біе банкіне болсы бақасына болсын и қан айналады да тезірек и дәл сол бундсландтың несі экономикасы қатты өсіп кетеді ғой басқалардыңи осы жаңағы тақырып ақша айналымда болу керек деген екен мен ойландым да қалай ақшамды айналымға жұмсасам болады и өзіме де пайда түсетіндей еще экономикаға пайда келетіндей деп сөйттім да біраз жинап қойған ақшамды бекерге тұр ғой ақша депозитте тұр ғой кішкентай қ не әкеледі квартираларға салдым яғни квартираларға саламын квартираны жаңағы и бір квартира сатып аламын да оны әдемілеп ремонттаймын ремонттау барысында ұйымдастырушы алады дизайнер ақша табады ремонт жасап жатқан құрылысшылар ақша табады құрылыс материалдарын сатып жатқан олар ақша табады соның арқасында и соңында үстінен көрген пайдасына де ақша табамын да яғни бір ақшаны айналдыру барысында осы схеманы қазір айналдырып жүрмін бірнеше квартира бар солармен жасап жатырмын чтобы кішкене болсын экономикаға пайда и өзіме де пайда болсын деп бұл жаңағы бір инвестицияның несі ретінде ал енді қараңыздар мырзалар қызық мына жердегі бәрінде бірнеше миллион теңгелік ақша қор болмауы мүмкін жүзң мен соны айтайыншы екі жүз мың теңге біліп отырмын қазір екеулеріңіз қазір айт тілдеріңіз шығып жатқанын екі жүз мың теңге табатындар бар үш жүз мың теңге табатындар бар олар не істеу керек қазір ол ақшасын қайда не істейміз инвестиция былай тартсаң былай жетпейді былай тартсаң былай жетпейді онда былай айтайықшы иә квартира алуға в среднем квартира алуға жиырма екі миллион мен отыз миллионның ақшасы ақшасы кетеді алматыда алматыда оның ақталу уақыты 15 бес жыл мен он жеті жылдың уақыты несі а жаңағы бір квартира беретін 22 миллионға квартира алсаңыз оның ә, арендаға берілу ә, ақысы где то жүз сексен мен екі жүз арасы yeah. бұл күшті даже ремонттың өзінде yeah. сонда бұл 15-17 жыл болып енді қараңыз сонда адам жүз сексен теңге табу үшін айына ол 22 миллион теңгені салуға дайынды мен қараңыз жүз сексен мың теңгені табу үшін жиырма екі миллион теңге салу не необязательно ғой егер де сөйтіп қарайтын болсақ мен сол үшін мен мынандай нәрсені қараймын менің ыыы ә, маркетинг білімімдегі іыы ә, воронканы құруға мен санадым таргетолог бар анау бар мобилограф бар әйтеуір бір бі, бі, товарың бар ә, бір где то бір сегіз жүз ақша кетеді бұл идеальнай воронка сегіз жүз ақша кетеді команданың жалақысы yeah, yeah, бәрін есептеген yeah, yeah, yeah. жіберетін жаңағы рекламаға жіберетін ақша иә yeah. қараңыз мен сондай воронкаларды жасағанмын сегіз жүз мың теңге сол воронка ең онша емес мейірбек мырза онша емес показательдері ұнамайды маған сол воронка маған бір жарым екі миллион теңге алып келетін бір воронка иә yeah. айна айна енді ә, ә, из за того что мен түсініп отырмын менің ағаларым бар өзімнің ыыы ә, негізі мынау ә, квартираға инвестиция салса ақшасы пайда болады квартираға салады бірақ енді ол кісілер ондай сумманы ондай схеманы білмейді ғой бі? менің айтқым келгені ә, көп адамдарда осы квартира сатып алу кезінде өзінің целімен ә, анықтап алса ол тек қана ақша табу болатын болса квартира арқылы бұл плохая инвестиция ну онша емес инвестиция бірақ егер де шын шынымен квартира маған жаңағы бір признание безопасность үшін балам үшін қалады десе ешқандай вопросым жоқ бірақ мен жаңағы ағам бар алты жеті квартира өсіріп тастаған да енді қайта қайта өсіре берген ыыы ә, ал ақша табу үшін болатын болса мен ойлаймын ең бірінші жол бұл адам м қазір интернет маркетингі үйрену керек олсыз болмайды қабілеттір иә қабіе жоқ ана квартираға байланысты мынандай да анда санда осы уақытта біздің тарихта может үш рет болды ол тоқсаныншы жылдары болды бір екі мың долларға алып сатылған кездер Әй, кейін осы екі мың болды бір жетілерде болды екі мың алтыларда болды одан кейін барып неде болды биыл болды өзі отыз жылда үш рет екі жыл бойы өз квартира алып өз, өзі үш жылда бір рет бірақ менде бір таныс кісілер бар олар наоборот он төрт квартирасы болып қазір бір ақ квартирасы бар то есть ол қымбат кезінде алды квартира арзандап кетті деген сияқты ше то есть кейбір кісілер болуы мүмкін арзанға алып условно елу сатқан кездер болған шығар бірақ ол мысалы үшін жаңағы мейірбек мырзаң сияқты там аз суммамен біріншіден екіншіден регулярно өзінің понятный схемасы болмаса ол анда қасанда болатын лотереяда то есть андай бір мысалы үшін қостың там жиырма отыз миллионға істедің үш миллион теңгеге пайда көрдің окей бұл понятный ал бірақ сен бір квартира алып аласың қымбат тып кеткен мен тип он төрт миллион алып едім қазір жиырма бес миллион теңге деген сияқты бұл бір лотерея сияқты да бұл д бола алмайды бұл бір везение бұл постоянно да? бола алмайды да мен қосыма былай ойлаймын да қазірші ол адамдарда әртүрлі схема бар да егер де ондай схемамен кетіп мысалы ақша тауып жатқандар да бар жоқ қараңыз жаман ыы соны қарай ремонтсы жоқ квартираны алып ремонт тапсату бұл, бұл бұл бөлек бизнес ол то естол емес бұл бзнес и мен просто жаңағы квартираны арендаға беретіні айтып отырмын ол қиын одан сен мен мен не үшін арендаға бергім келмейді өйткені аренда жасажатқан сияқты өте аз қалады еще оны сен жаңағы салған квартираңды ақтау үшін ол бірінші он сегізе а он жеті жыл ма керек оғаншы негізіенші ал мына жердегі айтып отырмын просто мен ақшам тұр бекерге ол ақшаны айналдыру үшін одан жаңағы ұйымдастырып жатқан менің бауырларым көреді жаңағы сатып жатқанын ана жерде көреді деген сияқты соның бәрі көреді да ал әрине егер енді қараңыздар бұл жерде инвестиция деген кезінде оның бірнешеуі бар ғой Риск жоғары бар риск төмені бар мысалы да немесе өте аз рискпен ең көбісі мысалы үйге не үшін адамдар ұмтылады үйін өйткені жерде риск аз и табысың да көп емес ол жерде риск аз болған сайын табысың да көп болмайды да мысалы жоқ десе болады ғой иә инфляциямен бірдей шығар табыс иә мысалы сіз айтасыз ғой көбінесе рисксіз бизнес ашу деген сияқты ал егер ол тура білімін одан қайта өзіне білімге салса сол ақшаны соны үйреніп алса сондайды одан ай бизнес ең көп мысалы осы уақытқа дейін бизнестен артық табыс әкелетін мен әлі не көрген жоқпын да жоқ каналды шы мысалы ше вот осыған не дейсіз бұған өте келісемін жаңағы келеді ғой мысалы үшін қара мен былай айтамын да жаңағы ес айтып жатыр ғой ақша жарату керек депші мен де келісемін ақша жарату жарату деген нәрсе бірақ мен төрт нәрсеге жаратқан кезде проблема болады төрт нәрсеге жаратылмаса жаратудан қатты зиян жоқ бірінші жаратылатын нәрсе бұл әрине бұл анаша сондай бір наша екіншісі бұл алкоголь ішімдік үшіншісі ішімдік қыдыру былай айтқан кезде жаңағы сол темада қыдыру төртіншісі бұл казино азартты ойындар там ставка нәрсе и төртіншісі бұл бет алпақ қыз болса ерек еркек болса қыздарға сола шы иә сондай то бұл осыған төрт нәрсеге төртеуі де исламда харам төрт нәрсеге жаратылмаған кезде өзі автоматты түрде адам жаратып жр са, саяхатқа қанша барады например там там білмеймін киімге қанша жаратады деген сияқты өзі бір адам өзі тоқтайды осы өз төрт нәрсеге кетіп қалмаса болады негізі жаратылыса бірақ одан бөлек бұл енді қатты зиян бермейді бірақ пайда береді деген нәрсе емес мысалы үшін саяхатқа сен жиырма менде бір таныс кісілер болған типа саяхатқа там да, отыз миллион теңге жаратып береді и при этом мұның ақшасы там да, жүз елу миллион ақшасы жоқ оның там қырық бес миллион теңге ақшасы болуы мүмкін да ол не значит ол пайда береді сондықтан менің қазір недегі нәрсем ыыы ә, мақсатым мен болашақта маған қазіргі о, табысым бар бірақ болашақта мен табысымды арттыратындай нәрселер жұмсайсың бұл өзі өзі қатты қиын емес біріншісі денсаулық екіншісі психика үшіншісі жаңаы қарым қатынас коммуникация софт сkilдар и төртіншісі бұл ақша алып келуге көмектесетін кәдімгідей там хард skills қабілет қабілеттер иә мысалы үшін мен жаңағы келісемін мысалы үшін мен ойлайтын вебинарға адам 10 миллион теңге жұмсап үйренуі мүмкін потому что уаыт керек оғанша адам істейді там америка оқыса да он миллион теңге жиырма доллар тұрады расылда. түсінбейтінмін бар ғой вебинар түсіру үшін қымбат деп америкада жиырма бес мың доллар д тұрады мен білемін он миллион теңге жұмсаса адам соответствен оны жұмсаған адам үйренеді ерек қалса мен сізге ба гарантия бір жылды өліп қалған кезде он миллионды бір жылда өліп қалса то өліп онша емес вебинар істеген күннің өзінде де ол бір жылда ақтайды оны шы хотя ол минимум ол үш айда ақтауы мүмкін бір не де ақтауы мүмкін запуск ақтауы мүмкін да а бірақ вот именно осы вебинар деген сияқты қабілет ондай хай қаай хаgh income skills дейді ма қалай ана болады ғой высокодоходные навыки дейді ғой үлкен табыс алып келетін қабілет иә үлкен үлкен табыс алып келетін қабілеттер жаңағы ол сату сондай копирайтинг кіреді ішіне одан жаңағы именно вебинар келеді сахнада сату деген нәрселер бұл кәсіпкер мысалы маған ол керек нәрсе жай бұл жоғары жақта егер сен аз болатын болса сен онда жай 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 мысалы үшін жай жай өзің то есть біз мына қабілетімізді ақша лып қабілетімізді прокачивать ету дейді ғой оны күшейтуден оны, ақшаны аямау керек деймін өйткені ол жүз пайыз ақтайды оны ақтамау мүмкін емес та оны бірақ өкінішке орай оған қатты ақша бөлінбейді көп адамдар одан кейін жүреді мынандай сияқты ғой духовкаға нан салмағансың таварынан жегің келеді да табаға біз ауылда табақ пісіруші еді ғой табаға нан салмағансың да салмағансың қамыр салмағансың мына таба жоқ деп нан жоқ деп ренжісең біртүрлі ғой то есть солай да біз анау болашақта ақша тапқым келеді бірақ ақша табуға әсер ететін қабілеттерге қазір күш салынбаған бірақ үмітіміз өте зор бір бір андай да бір ғажайып та ол не үщен за счет чего өсу керек та олшы қуанш мырза тағы бір нәрсе қоссайшы ыыы өткенде мынандай жағдай болды да енді бір кісі ыыы өзінің реклама жіберген рекламадан жақсы ақша табады и сосын бір ыы жинап қойған ақшасы бар ма екінші бизнес ашамын деген идеясы бар да көп адамдардың осындай бір идеясы бар бірінші бизнес ақша тауып атқаннан кейін екі бизнес екі көп ақша деп ойлайды негізі бірақ олай емес қой өткен деде марғұлан аға да айтып жатыр сильная деп бірақ именно жаңағы кісі рекламадан ақша келіп жатса сол ақшаны депозитте сақтамай сол ыыы рекламаға көбірек салса арғ жақтан көбірек сатылым болады соответственно көбірек ақша болады осы простой ғана логиканы көп адамдар қолданбайды не үшін екенін бірақ мынандай схемаға елдер барады мен қазір қатты айтуым мүмкін ыыы білесіздер өздеріңіз неде гранд ломбард деген сияқты бір схемалар бар. пирамидалар бар айтады мына высокодоходный бір нәрсе деген соның проценті білмеймін мен, жиырма проценттен көп болған уже ол уже махинация мошенники бірақ гарантия берсе иә гарантия берсе елдің бәрі ақшасын апарды сол жақта миллиардтар ақша кетіпті бірақ ең күшті инвестиция негізі трафикте тұр біздің фейсбукта марк цукербергтің өзі айтып тұр маған осынша ақша салсаң мынанша ақша беремін деп бірақ бұл оңай кемейді ол сияқты қабілет керек үйрену керек не үшін адамдар жасамайды өйткені мына психология да ыыы ә, біздің адамдар мынау арзан ақшамен ы ә, ну былай айтайыншы сороковканың бағасына бес жүз жетпіс алғысы келеді да сразу вот осы бірден ақша тауып кетемін бірден ладаның ә, бағасына жетпіс алғысы келеді ә. иә тура сондай өткенде бір танысым болған қалтасында бір үш миллион теңгесі бар бірақ алты миллион машасын іздеп жүр да ол сындырып алым деп сындырып алу керек инвестиция жасаған кезде де тура осы логика ойнайды бұл жадность логикасы қалай қандай қандай бұл қалай дейді бірден маған жаба салса деген сияқты аспаннан жаба салса ал олай болмайды ғой байлық байлық төгілсе дейді иә құлан мырза ашылып жатыр иә өткенде біре біре жоқ менің темам ғой менің темам просто сіздер философия менікі чисто қша келесі жолдары сіздің темаларыңыдсал менікі менікі чисто ақша менікіқ сіздер жай мен дүние орнда біреу жазып жүрді кеше маған бір қарындасым мен сіздің кітабыңызды оқыдым екінші жолма осы қазақтарды жамандауды қашан қоясыздар мен сізде қазақтар жамандауларыңызды қоюыңызды талап етемін өйткені мен қазақпын деп өзінен өзі аам заявление жаздемедіңіз ба ол абайға қайна қойды ей сол сияқты құлан мырза сізді қазақтар жамандамады ренжіп қалуы мүмкін жоқ мен жамандап жатқан жоқпын ұр мырза мен былай айтамын былай айтамын <риклэн> егер де біз орыс тілінде мысалы үшін <риклэн> мен қазақтардың немесе қазақ тілд аудиторияның ешқашан минус айтпаймын мен орыс тілінде айтпаймын орысша орысша интервью берген кезде орысша интервью бергенде орыстан алдында айтпаймын а бірақ қазақ тілі болғаннан кейін біз оны ойлаймын өзіміздің ауруы жасырған ауырған ауру, ауру жа арам өледі дегендей анда санда айтып тұрса болады бірақ шешім айту керек деп ойлаймын бұл жерде сондықтн бұл анау неден ғой біздң бауырымызға айтқан сияқты жақсы ниетпен айта алады деп ойлаймын алдын менде андай болатын ым жаңағы біреуді табыс тауы жатқан кезінде жаңа бір нәрсен әйтеуір шұқылап жүреді де бірдеңені үйреніп алып табыстауып кетеді ғой мысалы базарда жүріп әйтеуір бір қарасаң басында бір жай ғана таш теріп жүреді немесе бір бутикте бір шетінде отырады бір базарда біраз уақыттан кейін қарасаң уже машина алып алған анаушы яғни анау бірдеңе істеп алған біреу мысалы интернетпен айналысып жүреді байып кетеді и сол кезде ол айтатын блин э, неге менде кезінде осы бастамадым деген сияқты ой болатын мендеше мен де соны істеу керек едім де тура сол сияқты мысалы мынау қандай жол бар деп ойланамын да мен негізі ше шынымен екі жүз мың теңге тауып жатрсың ары тартсаң жетпейді бері тартсаң жетпейді анау өйткені ол үйдегі расходың сенің өткендегі сияқты анау семьяға кететін расходың негізі бес жүз теңге да а сенікі и так зорғадан не істеп жүрген кезінде қандай вариант бар ақша көбейтуді одан басқа деймін да яғни сен көбейтудің бірден бір, бір жолы осындай жаңа қабілеттерді үйрену емес па өйткені саған қазір аспаннан точно біреу ақша келіп бермейді саған қазір былай айтқан кезде ә, міне саған деп бизнесін бере салмайды яғни өзіңе жолды пробить ету дейді ғой жаңағы тесіп шығу үшін бір жерден бірдеңені үйрену керек шығар деймін да егер логикалық түрде ойласаң иә yeah, иә yeah, мен мен келісемін оған бір қабілетті үйрену жете ме әлде не бірдеңе үйр дүйрені... қабілет мен басында сіздер енді бүйтіп айтасыздар ғой адамдарға ақша жарады жарады дейсіздер ғой мен келісемін оған бірақ бастапқы кезде емес мысалы егер де екі жүз мың теңге тауып жүретін адам болса ол үш төрт ай окопта жату керек аз ақша жаратып ыыы ә, бағана кішкене бір қордық мысалы өзінің алатын қабілеті 200 жүз мың үш жүз теңге тұрса оған кредит те бермеуі мүмкін немесе ол басқа адамнан қабылдамауы мүмкін бірақ ол өзінің барымен кішкене өмір сүріп үйрену керек та өйткені бірінші проблема сол осы 200 жүз мың теңге табатын адамдардың бірінші проблемасы бұл сразу айфон алады бұл сразу состояние дейді басқа нәрсеге кіреді қарыздарға кіріп кіріп ананың несін ловушкасында өзі қалып кетеді да мен ойлаймын хотя бы бір үш төрт ай неғысы мен мынандай қазір схеманы ойлап жүрмін ыы именно осы мамандыққа байланысты біріншісі бұл гарантированно деген мамандық бар гарантированно істейсің например жаңа сіз айттыңыз ғой өзі риск аз табыс аз мысалы үшін гарантироанно бір жерде жұмыс істейсің білмеймн мен кім болып жұмыс істей аламын мен гарантированно маркетинг бөлімінің басшысы немесе білемн вебинарщик б р какой то біреу жұмыс істей аламын н гараниованно ол ерде білмеймін можетб екі миллион үш мллио еңге айлық алатн шығарын бір компанияға кірсем иә окей okay, бұл бірақ қабілетке ғана негіздеен біреу бухгалтер болуы мүмкін біреу юрист болуы мүмкін біреу біреу официант біре, біре болуы мүмкін иә бұл гарантированно бұл гарантированно қабілеттер алғаннан кейін о, аз бол екі үш жү мың қалады все болды ол білесің что сен бұл жұмысқа любой мамент қайтып келе аласың осындай жұмысқа одан кейін барып рисковать ету керек да то есь сен жұмысың қабілетің бар жинаған қал, қал, қорың бар кішігірім қорың бар андай бір не необязательно үлкен бірақ сен егер сүйсаң рисковать етуге болады сонда соаңағы рисковать деген не ол там полностью сфераңды ауыстыр там көр сүйіп сүйіктісіңмен жайлап көр там аз ақша тауып көр болмай қалса ескі жолыңа қайтып барасың ал бізде қай жақ қалай болады проблема қай жақтан туынайды өзі гарантированны бірінші бірінші қара гарантия риск сол да схема бірінші гарантивнный варианттар жоқ ол адамның гарантирвн арианта жоқ. Барады сразу риске бар, брады а ол болмай қалса одан кейін бары түі жоқ а онышы басқа жұмыс істе ісей қалады мен сәл келіспеймін боған шы потому что мындай да осы именно біздегі жұмыс істеп жүрген адамдар ыыы ә, бизнес бастауында осы нәрсе ең бірінші кедергісі да мен, мен, мен ойлаймын былай ойлаймын либо жұмыс істе жұмыс істе либо бизнес жаса ну екеуінің біреуін қатар алып жүру жоқ емесен түсінбедіңіз ғой наоборот сен бірінші бір қандай да бір қандай да бір қабілетті қабілетд маман ба бір қандай да бір не бол бірінші и білмеймін бір екі жыл үш жылда жұмса соған все одан кейін барып рисковать ете бер болмай қалса ертең бизнес қайтып келесің мысалы үшін одновременно жұмыс одновременно емес анадан кейін мынандай бір кейс болған да жаңағы кімде іі евженя деген кісі бізбен бірге болды жүрген жүрген бизнес жасаған көп нәсе қарызданған біреуге он сегіз мың ба жиырма мың доллар қарыз болған қатты қиналған сол кезде кезінде өзі айти оқыған екен да сол iйтида оқыған мамандығымен жұмысқа кіріп соны до конца білімін добивать етіп ана қарыздарнан құтылған hmm. то есть осыны айтып отырмын да түсінсз ба то есть как бы бізде бір какой то рискке барады ол рискті атып кетуі мүмкін атпай қалуы мүмкін ғой атып кетсе проблема жоқ а атпай қалу тоқсан проызда атпай қалады да со үшін айтамыз ғой жаңағы рисксіз бизнес қалай бастауға болады деп атпай қалған жағдайда оны қараңыз қойын, мойындарда қарызда алып кетеді и оның қарызды қайтару механизмі жоқ мынаны ойлаңызшы ол еще қарызда ол жаңа қабілетті игере алмайды да уже мен мына нәрсеі тнсзба логиканы мен мына нәрсені түсіндім да кез келген адамды қарасаңдар жетістікке жеткен адамдар бірнеше саласы бар сол салада мықты қабілеті бар адам да негізі ше қараңыз сіз тіпті жақсы маман болу үшін жаңағ сіз айтып отқан болсын оған бәрібін қабілет керек өйткені сен бір жұмыста істеп жатсың жұмысыңнан аз аласың жарайды сексен мың теңге немесе жүз мың теңге аласың яғни нарықтың саған беріп жатқан бағасы сол ғой сен оны қалайсың ба қаламайсың ба ол шындық ол дұрыс па енді одан ары қарай көбейту үшін жақсы жұмысқа бару керек немесе өзіңді бір қабілетіңді шыңдау арқылы сол көтерілу керек дұрыс па одан басқа не үшін саған береді одан кейінгісі жақсы стартап деп деп ал жақсы ең алғашқы бастап кезеңде ешқандай маман сенде ақшаң жоқ кезде кім саған келіп жұмыс жасайды ол кезде по көп қабілеттерді өзің үйрену керексің да ол кезде де по любому керек түсініп отырмын уже бизнес айналғаннан кейін уже ақшаң көбейе бастағаннан кейін сен уже маман аласың басқаларды көндіре аласың шақыра аласың да мысалы ақшамен ала ал, иә ал. кезден yeah, бастап ол уже нағыз бизнес деп бірақ бизнеске дейінгі кезеңдерді біздікілер ұмытып кете береді да бәрі сразу төртінші сыныпқа секіргісі келеді сразу yeah. <laughs> <су> салу ғой срочно бай болу керек дейді ғой қазір давай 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 деп срочно бай болу керек деген есіме түсіп да генри фордтың несі бар Ә, бай болудың ең қысқа жолы еңбектену дейді ғой ә... міржақып дулаттың сөзі білгенге қиын емес байып кету дейді егер білсең дейді ол үшін білу үшін жаңағы нәрселер іздену керек көру керек егіннің ебін сауданың тегін үйреніп ойлап мал ізде деген сияқты әңім болып тұр ой ен бірдеңе айтсаңшы мен бір нәрсе оқығым келіп тұр еңбек етсең үйренбей дейсің жоқбахат бүйтіп айтады ғой менің схемам настолько простой адамдар қайтала алмайды не үшін өйткені адамдар срочно бай болғысы келеді мен бір нәрсе оқығым келеді рұқсат болса орысша орысша бір притча прича орысша оқып берейін бірақ айтып бере алмайсыз ба былай өзі қызықтыр жоқ маған дилоктр детальдер ба текстіңіз ұзақ екен қуанышып тұрм шыдаймыз ба мықты бірақ Давайте предположим, что человек, что человека, которого вы любите больше всего на свете, только что подстрелили, лежит на улице, истекая кровью, и крича: Подходит парень и говорит вам: Отойди. Он оглядывает рану вашего любимого, и, и, достает, и, и достает ножик, собирается оперировать прямо на месте. Вы спрашиваете: Ты врач? Он отвечает Нет. Вы говорите: Ну что же, де, что же, э, ну что же знаешь, что делаешь? Знаешь, что делаешь? В, этом, в этот момент парень приходит из, входит в себя, он говорит, что он хороший, честный, что он всегда приходит вовремя, он сообщает, что он отличный сын, его жизнь полна увлекательных хобби, еще он горится тем, что никогда не ругается матом. Вы с мужчиной, какое гребанное значение имеет это все, когда моя любовь лежит тут и истекает кровью. Мне нужен кто-то, кто знает, как оперировать огнестрельное а ранение. Ты можешь или нет? И теперь парень начинает агитировать. Чего ты такой э, поверхности эгоистичной? Тебе что, не, э, не волнуют э, все эти его отличные качества? Джанр? Ты не слышал, что он сказал тебе, что он всегда помнит день, день рождения своей девушки и свете всех этих крутых штук? Неужели действительно имеет значение, умеет ли он оперировать? анау бір нағыз керек нәрсе бере алмаймыз да аанқа барып мен честныймын мен жақсымын мен діндармын мен басқамын дейміз а бірақ оған керек нәрсе жаңағы бір нәрсені жа, бір нар нәрсе, жаңағы жа, неден келді ғой нарықтың бізге берген бағасы сол депші ең ау өмірдегі ауыр нәрсе, нәрсе, нәрсе және да? де бізге қатты қабылдаудан бас тартатын нәрсеміз баға мн нарықтың бағасы да анау екі жүз мың теңге айлық алып ренжіп бірақ істей алмайды біра бұрын менде қабілетім болмаған кезде ойлайтынмын да үлкен бір кісілер жаңағы бай кісі болса менің шынайылығым үшін мені көтереді деп ше мен ешкімді алдамаймын ғой мен ертең оның ақшасын ұрламаймын сол үшін мені көріп байқап қалады көтереді деген сияқты бір сенім ғана бар одан басқа қабілетім жоқ а кейін кейін түсіне бастайсың сенің жақсы адам екенің сенің былай айтқан кезде оның бәрі рөл ойнай бастайды бірақ ана сәтте сен анаған пайда әкеліп жатрсың ба әкеліп жатқан жоқсың ба ана бизнеске яғни сен нарыққа қандай құндылық беріп сол да хороший человек не профессия деген сияқты ғой иә иә то есть мысал үшін қараңызшы соңғы сіз бір рет айфон алдыңыз білмеймін не алдыңыз қандай бір киім алдыңыз Adamның, ә, ол адамның ыыі что ол киімді істеп жатқан адамның там мамасы ауырып жатыр сол үшін жұмыс істеп жатыр болмаса ол адамның арманы бар мальдивыға барғысы келеді сол үшін ә, сатып жатқаны әке шешесін умаға жіберсін умаға жібергісі кенді қызық па қызық емес па қызық емес қой т с саған л конкретно сенің ір қажеттілігің болды сол қажеттілігіңді орындады бітті бұл жерде как бы схема осы деп ойлаймын да и қажеттілікі жабп алсаң пожалуйста ақшаң көтеріледі қажеттілік жаба алмасаң ақшаң көтерілмейді жалпы мен ойлаймын жаңағыдай ыыі табысты арттыруға байланысты ескеі ғой сен педагогсың ғой енді азд көп жақсылық жаманды осы қазақтың бағына біткен бір ғалымсыз сағына ма соына ма бір құдай біледін айтыңызшы мынау ақша табуға байланысты неге біздің университетте мектептерде бұл вообщен үгіттелмейді вообще бұл тақырып неге жаман ол тақырып деп қабылдайды көп адамдар туруф жаңағ айтады да мен дейді бұрыннан бастап ақшаның шығу тарихы қызық болды маған дейді да кітабының бәрі солдай да айтады бізде дейді махаббат жайлы көп ақпарат бар дейді да а именно жаңағы ақшаға қатысты мүлдем ақша жоқ дейді негізіненші сол маған қызық болған дейді и солосын зерттеген ғой ана жерде отырып алды и бүкіл экономика бағанағы анау енді есіме түсті ақшаны үйінде ұстап отқан адам дейді негізі инфляцияға қатты әсер етіп отқанын өзі түсінбейді негізі дейді да өйткені сол анау үйінде тығып отқаны үшін мемлекет шығарады өйткені инфляцияны одан да қатты болып кетпеуі үшін дейді да иә түсінп атсыз ба құн құнсздандырады иә yeah, құнсыздандырады яғни сен уже ақшаңды экономикаға салмағанның арқасы сен құнсздандырасың сондықтан егер ақшаң болса әрине қазір бізге айтуы мүмкін ақшаң болса инвестиция саласың жоқ болса неңді саласың деген сияқты ғой бұл жерде а, біраз басқа адамдарға қызық болу үшін енді осы тақырыппен мысалы енді сіз айтып жотырсыз бизнеске жарайды келейік ал қалай ешқандай рисксіз бизнес ашуға болады енді ә, бизнесті қалай рисксіз бастауға болады өзі қатты қиын нәрсе емес негізі бизнес деген өзі үш компоненттен тұрады үлкен үш компоненттен тұрады біріншісі бұл негізі көп адамның басына келетін идеясы бұл идея то есть ниша да былайша ниша деген сөз сұранысқа ие бір зат бұл қызметсалаы сала иә бір сала сөйтіп бәрі ойлайды так бұл идея менікі давай полотенц сатамын иә болмаса давай барып түркиядан киім алып келемін болмаса бір нәрсе сатамын деп идея келеді көп адам осыны ііі бірінші очередь қойғаннан кейін а бұл маңызды элемент бизнестегі осының артынан іздеп осыған күш жұмсайды бірақ негізі екі үлкен компонентті байқамайды бұл қандай біріншісі бұл клиентті тарта алу екіншісі сол клиентті тартқаннан кейін та, шақырған клиентің магазинге кірген клиенттің бәрі саған ала бермейді ғой инстаграмға кірген клиенттердің бәрі және оны сата алу былайша айтқан кезде біріншісі клиент тарту бұны ә... біздің тілде трафик деп аталады екіншісі оны клиентке айналдыру сату вот енді қараңыз бұл жерде қайжақтан қандай мәс шақыру оған сату иә yeah. екі процесс екі процесс бірақ үшінші комп бұл бұл ниша идея егер сен ыыы ә, осы екеуін білетін болсаң онда мына нишаны ауыстыра берсең болады қатты қиын емес оған өзіміздің кейсіміз да біздің мысал Үху. біз ресторан істеген кезде де тура сол болды ресторан алды біз құдайғашүкір ә, там очередьтер жасалдық там кітап шығарған кезде тура сондай болды онлайн курс дегенде солай болды офлайн курс деген де сондай болды о как бы не болған жоқ мәселе болған жоқ бірақ ниша саған кейде жақсы жаман болуы мүмкін бірақ сен неге мынандай бір нәрсе болады да айталық қарыз қайдан пайда болады мысалы үшін үлкен заттарға мысалы үшін айталық магазинге там бес жүз мыңға бір миллионға екі миллионға товар алуға біз қарсымыз сата алмасаң оффлайн бутик ашқанға қарсымыз ресторан ашқанға қарсымыз сраз өйткені бұл жүрмей қалу ықтималдығы тоқсан пайыз форбсның зерттеуі бойынша тоқсан процент бизнес жүрмейді бәке ойлаңышы сен ол сенің кінәң емес ол бастаған жаңа бизнестің тоқсан пайызы бірінші жыл жабылады иә иә yeah жабылады то есть сен онда сен онда не үшін и бізде бұл рискті жаңағы бұл рискті компенсировать ет үшін блай ойлайды аз ақшамен бастасам риск көп көп ақшамен бастасам риск аз деген идея келеді то есть мысалы үшін бір ресторанды қазір арендаға алып жүргізсем ә, жүрмей қалуря ықтималдығы жоғары егер өзіміз салсақ төмен оны жүріп кетеді деп ойлайды болмаса ертең оны бірде әтеуір қайтадан сатып жіберемін дейді иә ал олай болмайды сата алмайды да вотсонай нәрсе бар сондықтан да мен ойлаймын риск қай жақтан туындайды бұл ә, жаңағыдай ыі риск деген сөздің мынандай ғой банкрот болып қалудан не қылады ә. енді қараңыз бір бизнес банкрот болды бір бизнес жүрмей қалды деп айтамыз мысалы үшін бізде жүрмей қалған бизнес өте көп жүрмей қалған идеялар мысалы үшін мен екі 2000... мың айттық қойсанақ екі мың жиырмадан екі мың он екі мың он тоғыздың декабрі мен екі мың жиырманың декабрінің арасында біз он екі түрлі әртүрлі бизнес идеяларды тестілегеніз соның төртеуі ғана жүрген бірақ бізде бұл бизден жүрмей қалды бізден жүрмей қалды деген не ол ыыі иә жүрмей қалды біз ойлағандай ақша келген жоқ бірақ біз оның арқа, оның кесірінен құдайға шүкір банкрот болған жоқпыз бұл жерде идея осы жерде банкрот болып қалмау ал банкрот болып қашан болады сее егер жүрмей қалған кезде сені шығының мойныңда көп болып кетсекалса көп болса сондықтан да көп ақша салмай лучше трафик тарту клиент тартумен және сатудың ыыы басынд жай жайдан көр деп жатырсыз ғой иә сол кезде иә иә сразу yeah. ны барып бар, үлкен ақша салу емес мысалы иә yeah. иә yeah, бірінші қабе сіз қандай бизнестерге ақша салмауды немесе бастамауды ұсынасыз сіз айт, сіз соны айтсаңыз мына бизнестерге жоламау керек деп жаңа бір айтып кеттіңіз тағы да айтсаңыз и құлан мырза сіз қандай бизнестер ашу керек содан кейін соны айтасыз сенің қолыңдағы жоқ немесе сенің табуыңа қиын қаражатты талап ететін кез келген бизнеске кіруге болмайды кез мысалы дүкен ашамын десе мысалы бізде жақсы көреді дүкен ашқысы келеді продуктовый азық түлік магазин ашамын дейді бәрі ше бизнес аш десең сол үйдің алдында бекерге тұрған ғой анау есіктің алдында тұрған ө, сарай ма бірдеңе давай соны магазин қылып жіберейік дейді иә оған не мен айтамын аш егер де саған салатын ә, кететін ақшасы сені қалтаңнан қатты тұрмаса егер ол и алуға дайын болсаң сен оған егер сен оған мысалы үшін айтаық бес миллион теңге салдың бес миллион теңге болмай қалса сенің мойныңа қарыз болып қалып кредит алып ертең қиналатын болсаң онда салма просто мына нәрсе бар да магазиннің бір нәрсесі біріншіден бастап сразу ақшаны талап етеді сенен өйткені продуктылар әкелу керексің дұыс а емонт ә, аса оны ішінде ремонт жасау керексің одан кейін әлі халық білемн дегенше біраз нәрсегед уақыт кетеді еще одан кейінгісі сен сол жермен ғана шектеліп қаласың ғой қай сол жердегі районмен бір километрдегі ғана кім бар екінші магазинге шейін шектелесің сен уже болды яғни көбісі соны түсінбейді да а қазір мүмкіндік бар ғой деймін да сен сол жерде отырып ақ бүкіл қазақстанға сауда жасай берудің деймін да де? әлемге керек болса yeah. иә керек болса әлемге шейін мысалы yeah. яғни магазинге ашу яғни ақша салатын мына өндіріс соларға енді бастап жатқандарға салма дейсіз иә көп адамар ренжиді е қазақстаның бірнәрсесін қазақстан өндірісін болар, өндірісін да, ойламайысында, ойламайысында, Ө, өндіріс ойламайсың да ойламайсың деп қараңыздар өндіріс деген нәрсе бұл сатудың ә, сату барысындағы соңғы этап мысалы mm -hmm. үшін айталық сен бір затты саттың білмеймін ыай халат айтайық халат саттың сүстіне халатты жайлап саттың өтеді екен қызық екен келесі жолы сен алып кел де кішкене одан көбірек сатып көр может алдыңнан өткен партия әшеін жай болған шығар сатып көр о сен айталық уже сен айына бес миллион он миллиондеңге сата аласың уже сөйті да сен оптовик болып көл сенен басқа басқа региондар алатын шығар может оптовик бол оптовик болып өткеннен кейін ғана сен производствоны ашатын болсаң бір ғана мақсат бар пайданы көтеру үшін ғана негізі көп адамдар қателеседі қазақстанның экономикасын дамыту үшін өндіріс дейді ондай әңгіме жоқ өйткені кәсіпкер қазақстанның экономикасын дамытамын деген идеясы жоқ ол экономика министрі ғой кәсіпкердің бір ғана жұмысы бар ол пайданы көбірек табу өндірістің бір ғана нәрсесі бар чтобы қытайда қалған пайда лучше менің қалтамда қалсын дейді ол қытайда қытайды қатты ойлап тұрған жоқ өзінің қалтасын ойлап тұрған бұл нормально иә өйткені қытайдан алып келемін дегенше ол біріншіден уақыт алады иә одан кейін сол ертең еще қымбат шығып кетуі мүмкін саған жолын есептеген кезінде еще граница жабылып қалады оған ақша пошинасын ұшынасы төлеу керексің анаусын төлеу керек соның бәрін есептейді да егер қазақстанда шығару тиімді өзіне сенсе шығара алатын ол кезде уже сол кезде ғана өндіріске кіруге болады сіз айтайын деп тұрғаным сол кезде өндірс ол төртінші ма беішікең де отысз ғой ә өрінші бесінші кезең л оғн дейін әлі біріншісі енді бастап жатқандар үшін әлі оны ойлау ерте оерте және де ол мынандай болуы мүмкін ейбір адамдар бар шебер өз жұмысын біледі және де бұл салада жүргеніне көп болған және де клиенттердің бар екенін біледі білмеймін рекламнай агентство болсын жаңағыдай производство болады ғой окей бұған проблема жоқ а бірақ сен егер бір саланы білмейтін болсаң мүлдем оған кіруге мен керек емес деп ойлаймын толығымен келісемін сол мырза енді сіз көбінсе студенттермен көп жұмыс жасап жүрсіз қандай салаларға қазір кірген дұрыс былай ғой негізі Ө, көп адамдардың қоятын сұрағы осы да қандай тема бар қандай темада бизнес ашса болады әсіресе бастап ватқандар аз ақшасы бар почти ақшасы жоқ қандай бизнестер бастаған дұрыс бұл андай сұрақ сияқты да тоже қандай маған ә, айт қазір мен ә, дамып кетейін деген сияқты негізі алла тағаланың ә, сенің ризық несібеңді қандай нишаға не тығып қойғанын білмейсің ғой ол бірінші тестировать ету керек жоқ просто біз мысалы мынандаймыз ғой ыы бізден көбінс сұрайды біз бизнес ашу бойынша жоқ айтамын кеңес беріп жүрген адамдармыз ғой мысалы сен врачқа барып айтасы ғой мысалы мына қандай қандай дәрілер ішуге ұсыныс бересіз еге ияқты витамин т р сол мен мен қазір айтамын оны. шынымен бір бі бизнестің жүріп кететінін оны сізге ешкім айта алмайды оны нарық айтады оны тест айтады дегенмен мынандай менің қолданатын алты нем бар критерийім бар бизнес таңдауда ең біріншісі бұл геморрой адамға қатты қиын болмау керек жаңағындай ә, ыыы айтқан сй деп ойлап айтқан сияқты ол өндіріс болса сіз мысалы бір клиенттен заказ алып оны клиентке апарып беру үшін сіз неше түрлі этаптардан өтіп заказ мысалы елдің бәрі қытаймен бизнес істейді турциямен бизнес істейді одан заказ береді күтеді ана жақтан таможнядан тұрып қалатын несі көп клиентке жету этаптары өте көп болса бастапқы кезде бұл бизнесті сізге таңдамаған жөн яғни бүгін алдыңыз ертең сатшы ретінде бизнес керек сізге бұл біріншісі екіншісі мен спросқа қараймын спрос яғни сұраныстың көп болуына қараймын көп адамдар былай айтады да қазақстанда бұл идея жоқ бұл қазақстанда номер бірінші деп мен айтамын да номер бірінші болса ең ақылды адам қазақстанна сен емессің ғой может ол идея вообще мүмкін керек емес ол идея ол идеяға спрос жоқ шығар сол сияқты спросты қалай зерттейсіздер бұны тек қана тест арқылы тест деген ыыы ә, реклама жіберіп көресіздер бесплатной площадкаға бір оликске ә, салып көресіздер контекст, ба? контекст бар и контекст бар соған салып көресіздер сол салу барысында товар болуы сізде не необязательно ә, товар болмай әйтеуір ә, соның суреттері арқылы описание жазып салып көрсеңіз көп адам звондап жатса түсінесіз бірақ қараңыз көп деген бұл ә, шынымен көп иә там елу жүз звонок түсіп жатса күніне деген сияқты ғой немесе айына өзіңіздің жіберген ыыы трафиктің көлеміне байланысты яғни рекламаға қанша ақша төледіңіз в сіздің ө, бір заявканың құны ыыы жүз теңгеден төмен түсіп жатса бұл күшті спрос бар деген сөз бұл екіншісі ө, үшіншісі әрине маржа яғни үстінен қалатын ақша көп адамдар осы үстінен қалатын ақшаны дұрыс санамайды яғни бірге бір қалады деген идеясы бар бірақ ол бірге бір қалмайды ғой оның і рекламаға жіберетін ақшасы бар доставканың ақшасы бар оның ішіндераскомсисы и рассрочканың банктың комиссиясы бар ә, может зарплата бар аренда бар соның бәрін санаған кезде адамдар ең соңында кассовый разрывке өзінің дым таппай қалғанын түсіне бастайды сондықтан мен ойлаймын бастапқы кезде маржасы, как минимум, то есть товардың үстіне қосатын бағасы 3-4 есе қосатын тауарды сатыңыз. О, конечно, метогия, сіздің табатын ақшаңыз 3-4 есе болмайды. Ол жерде, ну, сол кезде бірде бір қалу мүмкін немесе 70-80% маржамен сатуыңыз мүмкін енді бастапқы кезде бағана сіз магазинді айттыңыз ғой магазинде маржасы өте арз он процент дейді ол кезде ол адамға уже финансовай грамотность керек егерде ол финансовый грамматы... жестко санау керек иә жесто санау керек ол санауды білмесе мүлдем керек емес ол кіруді mm -hmm. бұл үшіншісі ә, маржаны санау ә, төртіншісі цикл сделки яғни ә, адамдардың андай тендер керек емес бұл жерде ше заказ берген күннен төлеген ақша иә yeah. может там ремонт керек емес иә там ақша, үші... ақша ұзақ уақыт келмеу керек иә иә жылдам келу керек заказ yeah. келді Қ қазір келді ертең сатып жібересің деген сияқты заттарды сатып жоқ мандай ғой заказ келді бірақ клиенттің төлеу уақыты ұзақ иә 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 мысалы тендерде документ тапсырасың күтесің может анау объектті тапсырасың ол күтесің деген сияқты комиссиялар болмау керек біздің жасайтын нәрсеміз простой бизнес ә, бесіншісі бұл ыыы ә, масштаб ыы ә, яғни сіздің сататын тауарларыңыз бұл онлайнда болғаны жаңағы сияқты ауылда қалада не ә, неяғып ау... қалмаңыз шектеліп қалмаңызе шектеліп қалмасын иә бизнес үлкею мүмкіндігі болу керек ә? үлкею мүмкіндігі Интернет арқылы сата алатын болсаңыз ыыы ә, осындай ә, нелер бар енді ә, салалар қандай салалар кеңес бересіз мына салалардан қазір бастағандарыңыз дұрыс деп товарка деп қой типа солай иә товарка өндіріс бар өндіріс жоқ өндіріс жоқ жоқ жалпы бизнес өндіріс саласы бар қызмет саласы бар и сауда саласы бар үйт, ең дұрысы сауда саудадан бастаған дұрыс дейсіз иә несімен жақсы себебін айтайық себебі өйткені өндіріс өндіріс айттық сату оңай қызметтің бір жаман жері қызмет ол бір жағынан жақсы маржасы көп оныңшы бірақ бір жаман жері егер соны өзіңіз істей алмайтын болсаңыз ол өзіңіз істейтін болсаңыз өзіңіз сатқаныңыз бір түрлі болады негізі сіз сапаға біреуге тәуелдісіз мысалы үшін строительный бригада жинадыңыз қызмет бердіңіз бірақ анау адамдардың сізд жақсы жұмыс істеп жұмыс істемейтін сіз кепілдік бере алмайсыз өйткені сіз емес жаңағы массажмен болдымыз, ал, ә, бір нәрселер болатын болса иә ал товардың бір жақсы жері сапа понятный оны сен шын айтасың мынандай ана халық оны біледі халық оны біледі бәрі түсінікті и оны саттың құтылдың болды еще товарканың бір жақсысы ыіі мынандай ғой уже қазақстандағы бар тауарларды сатып үйрену керек та ресейге немесе жаңағыдай ыыі қытайға түркияға барып тауар әкелемін деп басында ойлаудың қажеті жоқ иә мысалы давайте онда бизнес түрлерін айтайықшы мына бинестермен айналысқан біздің қандай қаз судентеріміз бизнеспен айналысып жаты сол бизнестер атып жатыр мен ойлаймын қазір ең бірінші мысалы өткендегі мысалы кроссовки кроссовкыпен айналысуға болаы ма аяқ киімдермен с санау білсе санау білсе маржасы аз екен жоқ оның бәрін түсініп отырмыз қосымша қабілеттер керек балаларға арналған тауарлар мы өйткені ата аналар балаларынан аша аямайды иә содан кейін қыздарға арналған тауарларды кө мысалы қандай нелер бар мысалы қараңыздар конструкторлар бар балалардың ойына арналған иә жаңағы ойын мен, дамытатын иә миын дамытатын ой, ойыншықтар үстел үстінде ойнайтын ойыншықтар нәрестелерге арналған ойыншықтар 0, 2, 3, 4 деп бөлінеді әртүрлі куклалар жұмсақ ойыншықтар ө, бұл заттарды да сатса болады балаларға арналған заттар потом қазір енді мен енді білемін мынау заттар жақсы өтіп ватыр деп ә, статистикаларын көріп отырмын массажға арналған тауарлар бұлар массажерлар бар екен өздеріңіз неден көріп жүргеніз р жақында ана бізде бір жігіт соны тсынды массаж қазір хит болып жатыр дейді массаждаршы массажерлар несі маржасы да жақсы мен қазір мына жерге қойып қойсам бола ма көріңіздер мынаның алыну бағасы ыыы қараңыздары бір екі мың теңге үш мың теңге көлемінде ал сатылу бағасы жиырма екі мың сондайдан сатылып жатыр маржасы да өте үлкен Ұм, солай а тауарларды сату барысында мен кеңес беретін затым бұл 11 бір мыңға дейінгі тауарларды сатса он бір мыңға дейінгі тауарларды сатса бұл өзі құны он бір тұрады а сатылу бағасы мен жоқ жоқ сатылу бағасы сатылу бағасы он бір дейін болу керек иә иә бұл кезде өйткені клиенттің шешім қабылдау циклы өте тез қатты ойланбайды көреді алады ал отыз бес дейін тауарларды ол зерттейді қарайды көреді мынау қиын болады енді ауж қабылдау қиындай береді yeah, созыла береді созыла береді ал егер де мысалы алпыс мыңнан жоғары тауар сатса ол салыстырады оны ол ол өте кішкене қиындап кетеді даже уже үш жүз мыңға дейін куб болса ол басқа интернет магазиндерді анализ жасайды сондықтан негізі он бір мыңға дейінгі тауарларды сатса дұрыс болатын еді ә, потом қазір енді тағы да неде тұрған ә, трендте тұрған заттар бұл спорт туризмғе арналған тауарлар спорт заттар спорттық заттар ы үйге арналған тренажерлар немесе бағанағы грыжаны деген сияқты мен просто статистиканы қарап жатырмын қазір бұл заттарды сіз сата аласыз деген бұл статистиканы қайдан ә? сында ы ә, неден ә, яндекстен орсаттан немесе CPI сеттердің несінен топ он офер деген бар сол -со жерлерден алып жатырмын бұл заттарды қайталап айтамын сіз сата аласыз дегенреі деген, so, бұған қабілет керек иә біз ескеріп жатырмыз олар интернет маркетинг үйренсе одан кейін осы заттарды сатса болады деп айтып жатырмыз иә yeah, иә оны yeah, yeah. сату қиын оныст а онсыз әрине өйткені сату қиын иә негізі мысалы қазір ыыы ә, мынау ә, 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 адам сату барысында қандай каналдар ұсынасыз жарайды мысалы ә, ең бірінші бастап жатқандар үшін ол оликс иә масс маркеттер айтайын и ә. ыыы ә, мен ойлаймын қазір енді ә, бұлардың сату барысында көбісі оффлайн неге кетіп қалады бірақ мен ә, ә, масс маркеттерді о маркетплейстерді ұсынатын едім ол бесплатная площадка вабеи иә иә бұлар каспи kz бар сату kz бар оиxс бар wildberries уже каспи кzтте сатылудың өзі бір отдельный канал болып кеткен уже к каспи кз те қазір каспи kзетте күніге төрт бүтін оннан жеті миллион адам отырады күніне сондай адам отырады wiйldberиes күніге бір бүтін оннан бес миллион заказды обрабаотывать етеді күніге так что ол жақта да қазір өте не бар үлкен әрине одан кейін ыыы бұл фейсбук инстаграм ыыы таргетинг арқылы иә таргетинг арқылы Ө, потом ютуб яндекс гугл кмс кмс сосын шетелдік маркетплейстер әрине инстаграмның өзінің органика арқылы дамуға болады бірақ өте қиын деп қазіргі кезде жеке жеке бренд бірнәрсе мен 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 бұларды да, то есть қараңызшы адам бизнес бастайтын барысында Ө, басқа негізі целі ақша табу болады да бірақ қуып кетеді осылай барып мен мына жақта там жеке бренд там бірақ товар сату үшін ең қызығы жеке брендің де басқа нәрсе де керек емес товардың качественны болуы ыыы ә, маңызды өйткені мысалы бір услуганы сатқан кезде сен ол жерде и сервис бересің басқа нәрсе бересің ғо ал товарда ол теориы нәрсе ғой адам ұстап көреді сату оңай үш есе оңай ол жерде главный нәрсе сен ұнамаса ә, ақшаны төлемей ақ қой деген офер сал мысалы үшінші алдында ақша келгенде сол кезде төле алғанда десең болды уже саған ешкім рисковать риск жоқ поще елу бес процент даже конверсия болған күннің өзінде де спокойно сатасың да біздегі ә, қуаныш мырза бизнестегі алғашқы қадам туралы мысалы біз ә, сала таңдауды осы жерде қалай шештік бизнес алғашқы адам саласы жоқ дейді мысалы мен ал барып үйренгім келеді жоқ Қа, біз қараңыз біз былай жаңағы философиядан біз шықтық қой біріншісі қабілет біз қабілет береміз бизнеске алғашқы қадам көрсет міндетті түрде сатуды үйретеміз сатуды ол жерде онлайн сатуды оффлайн сатуды иә офлайн деген сатуымыз ол жаңағы телефон коммуникация т негізі андай бір әңгіме бар керемет американц айтады сенің ақшаң телефонның көтергенде ғана болады дегенші ә. ә, біз бұл жердегі философиямыз оңай біріншісі қабілетке екіншісі бұл төрді қабілеттар таргеті бар сөйлесу бар олдик бар басқасы бар екіншісі бізде ішейін ә, сәл софт одег софт, софт ішке неге байланысты бұл жаңағы сөйлесе салуы ә, скриптары ә, даже біз қазір керемет психологиялық нәрсе қойдық егер адам кінәлі сезінетін болса ұялатын болса қысылатын болса қорқатын болса осыған байланысты біз психологиялық блок та қойдық қосымша ретінде одан кейін барып біз әрине біз ііі дайын тізімдерің ә, нишасын бердік бірақ бір қызығы кешегі статистикаға сенетін болсақ кстати ә, бір айдың ішінде 84 төрт пайыз адам уже ақша тапқан алғашқы ақшаларын иә бәрі керемет ақша тапқан мүмкін кейбір адамдар там отыз мың теңге кейбір адамдар жиырма мың теңге тапқан екен ә. бірақ ол алғашқы бизнестер алғашқы қадам деп атлады алғашқы табыстарына бірінші айдың ішінде керемет деп ойлаймын өз бизнестері арқылы тапқан табыстар иә ә. ең қызықы нәрсесі бұл жерде тапқан табыстардың жартысы ғана біз берген иншалармен келген ал қалғандары өз а бұл не деген сөз бұл деген сөз ол егер бізге дейін келемет керемет миллион теңге тауып курсқа келмейді ғой иә yeah. ол демек сол нишада көп ақша таппай жүрген немесе ол нишаны байқамай жүрген немесе қасында болған оны ескермей жүрген бірақ біздің берген қабілеттердің арқасында ойлаңыз жартысынан көбі өзін, өзінің баяғыдан бері ойлап жүргенақш тапты иә yeah. келді ал қалған адамдары қалған бөлігі біздің берген нишамен ойлаңыз бір айдың ішінде ғана 84 пайыз адам уже алғашқы табыстарын тапты yeah. олар курстың жартысына келді а бірақ курсң алғашқы жартысында біз еще қатты қабілет берді деп айта алмаймыз ол м кішігірім кері... бастадық енді екінші бөлімде ойлаймын құдай қаласа жүз пайыз адам өзінің табысын табады деп ойлаймын бизнстегі алғашқы адам бұл негізі көп адамдар не қылады бұл бизнестегі алғашқы миллиард деген көрсеңіз ғой бизнестегі алғашқы адам жай алғашқ жай бірмен екімен жолын шетімен шығып жұмыс істеуге болады деп ойлаймын жаңағы құлан мырзаның несімен біз қайтадан айтамыз товарный бизнесқа сенеміз товарный бизнесте миллиардер болмайсың бұл точно иә бірақ ол яқта миллиард ақша бар мене ақша бар бірақ енді сен н миллиардер болмай ол болмайсың енді маркетплейс болмаса болмаса супер бір екі жылдан кейін үй алып кетесің деп айта алмаймын алып кетуі мүмкін бірақ бұл маған жақсы бизнестегі бір алғашқы шагтарды аз рискпен бастағанға еще бір жақсы товар канң өтпей қалса өз бағасынан сәл төмен түсріп жиырма процент түсірсең өтіп кетеді да қуаныш мыра алтыншы сезонность қой алтыншы сезонность яғни сезонның болмауы маңызды да енді бізде көп адамдардың қорқынышы сол жерінде ғой яғни қазір бизнес бастаған кезде сала таңдай алмаймын дейді одан кейін таңдаған сала болса оны қалай сататынымды білмеймін дейді и мынау тауардың мысалы ертең жеткізілуі қалай болады оны қандай бағада аласың ертең мені біреуге ақша беремін ол мені лақтырып кетсе не болады одан кейін біраз уақытмның бәрін бекерге өткізіп алсам одан кейін жұмысымнан шығамын одан кейін ол бизнес жүрмей қалса не болады деген осының барлығы қорқыныштың бәрі жинала бастайды а біздегі жаңағы айтып жатқаным сен егер инвестицияң жоқ әлі ақшаң жоқ ондай не болмайтын болса осындай біліміңі сал саған қабілет беріледі саған дайын нишалар беріледі и ары қарай қателіктерден сақталып қалуа көмектесеміз иә yeah. мен мынаған ә, келісемін кез келген адам кәсіпкер бола алмайды yeah. yeah. ә. мен де келісемін бұл шарт кез келген адам кәсіпкер бола алмайды бірақ именно сіздің кәсіпкер бола алмайтыныңызды ешкім айта алмайды сізге айтқан адам бір отіруше то есть мысалы үшін кез келген адам саған қарап сен кәсіпкер бола алмайды деп айта алмайды оның құқығы жоқ ешкімде сен ғана өзің шешесің он ішінде мен кәсіпер боламын деген желание болса онда болады мен ойлаймын бірақ... да қуаныш мырза мысалы кез келген адам кәсіпкер бола алмайды бірақ кез келген адам саудадан ақша таба алады содан ақша таба алады иә yeah. вопрос yeah. yeah. мысалы біреу үшін ай сайынғы бес жүз мың алты жүз теңге ол нормальный болуы мүмкін бірақ оны сіз оны кәсіпкер деп сана амауыңыз мүмкін бірақ ол өзінің барып бір жерден затын алып соны арқылы жіберіп интернет арқылы сатып ақша тауып жатса алты жүз теңге оны кәсіпкер деуге болады ма болады ал мен ойлаймын любой адам егер есі дұрыс адам оны сатуды интернет арқылы үйреніп алған адам не керек одан артық деймін сен и так өндірмейсің ештеңе сенің жұмысың просто интернетке объявление беру қай жерден алу керек екенін білесің ары қарай жібересің болды соны иә ол мынандай ғой мен ойлаймын бізді қарап отырған адам ол шынымен ыыы қызығушылығы бар адам ол кәсіпкер болатын адам енді біз кез келген адам дегеніміз енді басқа бір қарамай қызықпайтын өзінің творческий саласы бар сондай адамды айтып отырмын да кәсіпкер бола алмайды дегенге иә а бірақ бір қызықса ол адамнан негізі кәсіпкерлік шығу керек мынау ғой қараңыздар иде кез келген адам кәсіпкер бола алмайды бірақ именно сіздің кәсіпкер болып болмайтыныңызды сіз ғана шешесіз сондытан да мен ойлаймын тестироватп көру керек егер ішіңізде қызығушылық болса көріңіз болмай қалса бұл сіздің сорлы оңбаған болғаныңыз үшін емес сіздікі емес шығар ие бірақ оны еще жасай алмай жатып айтпаңыз оны бір көріңіз қабілеттерді игеріңіз бірақ мықты жері бұл жердегі нәрсенің мықты жері жаңағы айттым ғой біреу карантинмен жұмыс бастау мысалы үшін айтасың да сен ол үшін трафик тартуды үйрендің болмаса кмс пен болмаса жаңағы контексттері бар сиосы бар болмаса жаңағы таргеті бар осыны үйрендің бұны сен мықты болып кеткен жағдайда өзің бизнесіңді қолданып кетесің мықты болмай қалатын болса өзің бизнесің сен бизнес не ол нишаң жүрмей қалса немесе қорқып отыратын болса сен любой адамға жалданып жалданып бұл жерде проблема жоқ даже сен екі жүз жүз төрт жүз мың теңгені спокойно тапсаң болаы бұл жерде беспроигрычный вариант деп атқанымыз сол да сол үшін қабілет игер одан кейін барып рисковать ет қабілетсі рисковать еткен біртүрлі болады жақсы мырзала рахмет ескеліммырза бірдеңе бір дейсіз ба бүгін қатты активно болды ғой әдеттегідей ма әдеттегідей сіз ана не туралы айттыңыз ғой жаңағы ыыы кезінде мені адалдығым үшін не береді депше жаңағы сол үшін деп мен сол жерде қалып қойдым негі ыына ә, бір мысал келіп жатыр да теңеу ә, біздің адамилығымызды адамгершілігімізді егер бірде болатын болса жәң нарықтың бізге берген бағасы ғой енді ол бір да қатты бірне болуы мүмкін және біздің әрбір игерген қабілетіміз ол сату болсын жаңағы таргет болсын лепген болсын тағы да ол әрбір ноль сияқты да қосыла берген и осылай мың миллион болып кете беруі мүмкін да әрбір қосылған қабілет соны еселейтін сияқты да бірақ бір болмаса ол да жаман да моно айттыңыз қандай есе ындемей отырып отырып осындай сөздерді бір тауып аласайн ені мысалдарды бұл керемет сократ деген браткасыере керемет сократтың браткасы өзі сонда кәдімгідей бүгін қандай р подарок берейік қандай подарок береміз қандай подарок сіздердің не ғой осы маусымда соңғы сыйлық беру мүмкіндіктеріңіз ғой неге өйткені келесі маусым аяқталады ғо келесі эфирмен қазір мынау жиырма тоғызыншы жиырма тоғыз келесі эфир маусым бітеді жалко бүгін қандай сыйлық береміз бизнес симфония деген біздің керемет кітап бар мербек мырза екеуміз жазған ескен мырза ғой редактор ба редактор а команда жинаған команда бұл редактор құлан мырза поддержка берген моральный қолдаушы сол кітапты біз ойлайық қазір он сегіз адамға берейік неге он сегіз жақсы он он сегіз дана берейік меербек мырза өзі қолын қойып береді деп ойлаймын қандай шарат ескімыза бімемін ә? ютубта ә... коммент да иә комментарий ең көп лайк жинаған комментарий болуы мүмкін ә, осы неде көреміз иә ә, әрине ол адам төртуімізге болса екен деген ютуб пен инстаграмда ютубқа коммент инстаграмғаподписан болу керек крек подписаны болу керек онда рахмет бүгінгі ә, шығарылым осымен тәмәм мырзалар рахмет біраз көрермендер үшін пайдалы болды деген ойдамыз келесі бағдарламада жүздескенше сау болыңыздар